былтыр 16 желтоқсанда мен деген костюм деген интернет порталда жұмыс істеп жүрдім. Сол уақытта жаңағы жаңа неге шыққан митингке шыққан адамдардан барып интервью алдым. Сол интервьюде көріп кетсек. Бәріміз тілегіміз бір ғой. Айналып келгенде бәріміз бір қазақпыз. Желтоқсан жаңа өзен қайталанбау үшін. Соған келеді ме деп қорқам мен шыны керек. Иә, билік өзі апара жатыр соған. Тура сол сияқты жағдайға апарып жатыр. Халықты билік қысып атыр халықты. Осындай жағдайдан кейін билік өзі халықты көтеріліске итермелеп отыр. Өздерінің істеріменен әділеттілік жоқ соттарда. Осы желтоқсанды, осы жаңа өзенді қайталамау сондай бір жолдарын іздеп жүрген адаммын. Ал аға, осы видео үшін мені жұмыстан қудалады. Мен экстремистке қатарына қосты. Бұл билік. Мен бұнда деген не айтып тұрмын? Мен бұнда бір бейбітшіл жол зик деп. Жол бар, бейбітшіл жол бар. Әр қашанда бейбітшіл жол бар. Бірақ оны ешкім іздеп атқан жоқ. Мен сол жолды іздейін ба дегенге, бұлар деген сенікі дұрыс емес деп мені жұмыстан қудалады. Ал енді биыл 16 желтоқсанда соны барып тағы да түсірдім. Не өзгерді екен деп барып өзім камерамды алып барып түсіріп келдім. Соны көріп кетсек аға. Да, власть просто нас всех оппозиционно настроенных людей просто берет и под эту статью, под уголовную статью 405 экстремизм, нас всех туда просто подводит и все. И за то, что уважаемые граждане, говорят, ваша акция считается несанкционированной. Мы же можем повторить желтоқсан, жаңа өзен, мы же можем это повторить вот так, наталкивая. Может, искать какие-то компромиссы искать. Нас власть не слышит, она не слышит, когда мы говорим. Что говорит Абляз? Абляз говорит, я приду, посажу, говорит. Но это же все равно, что объявить войну. Девушка, я не говорю, что власть права. Я не говорю, что власть права, да? Власть не идет, понимаете, ни на какие компромиссы власть не идет. Какое? Даже сейчас мы вышли цветы возложить, смотри, что делают, какой диалог. Где тогда вот власти, почему они не приходят, почему они не разговаривают с народом? Когда к ним туда идешь, они нас просто футболят, они не слушают. И таких людей они просто преследуют, понимаете? Все... Ага, енді бір жыл өтті, көріп тұрсыз нәтижесін. Халық одан сайын күрделі болып атыр жағдай. Бұл саяси тығырық. Ал осы туралы не айтасыз аға? Мен енді бұл туралы қазір айтып жатқанымыз ма, 19 жыл болды енді, 19 жылда. Алғаш жылдары бір қарапайым ғана бір налса, кейіннен ашықтан ашық айтылып, қазір осы біздің ата жолындағы жазылғандардың бұрыстан 10 жыл, 13 жыл жазылғандарды көрсең, бүгінгі халді көруге болады да, бүгінгі халді айтқан, иә, біздің халіміз қа, рухани. Осының бәрі жол бар, тығырықтан шығаратын жол бар деп айтып кен, бәрі соған келіп, тіреліп келе жатқанымыз біз сезбейміз. Себебі неге? Оны Құранда бір аятпен ескерткен. Қияметте деген, жәндіктердің іштастығын көресің, емізушінің емізгенін ұмытқанын көресің деген. Енді деген сол, мына жәндіктер деген әйелдер жәндіктік деңгейге түседі деген сөз ғой. Құпия тұр. Яғни жәндіктік деңгейге түседі, жәндік сыртын бояды, тырнағын бояды, бәрі жәндік қой қазір. Мына өзі сондай бір жәндік деңгейге түседі, сыртқы болмысын жылтырақ, қоңыз сияқты барлық, ешқандай оның сыртында алланың мал деңгейге түседі. Малдан төмен жәндіктік деңгей. Жәндік деңгейден ол бөлек. Жәндіктен сезім. Ол тек қана ақыл болмайды. Жан болмайды, сезім ғана болады. Жәндік деген сезім тау ғой, жылан деген. Хайуандарда қайта болады ғой. Хайуандарда, оның жерде ол хайуандарда ол жан бар. А жәндіктен жан жоқ. Сондай жансызданады, сондай уақытта емізушінің емізген ұмытқан көресің деген. Яғни қазір қараса әйелдердің 90%-ында өзінің сүті өзінің дәрежесінен жоқ жоғалып кетті. Тіпті мына Қызылордада тексерілген екен, 80%, 70-80% әйелдерде сүттер ашып кеткен дейді, жас келіншектерде. Осындай емізушінің емізгенін ұмытқан, қазір бәрі балдардың бәрі жасанды сүтке ауысты. Мына қияметтің белгісі ғой енді қазақта тұр ғой. Адамдарды мас түрінде көресің деген. Олар бірақ мас емес, Алланың азабы қатты деген да. Естімейді, мына сосын. Енді дұрыс деген. Енді мас деген қандай? Кеге қазір өзімізде кезінде осы бір арамға құмар боп көрдік қой. Ана оны ішіп алған кезде қайғайдағын еске түсіртеді да. Бүкіл тарихта, ғай, сен Айболат, баяғыда сен маған бүйтіп едің ғой деп. Иә, мен сенімен жақын боламын да, сен шидеп сүгізесің, неге мынандай айттың деп. Мен сол өткен өмірмен өмір сүремін да. Қарашы, оның философиясын қара.
адамда арақтың құрамы көбейіп кететін болса, қанда қаны қараяды да, ол не болады? Ол ашуланшақ болады. Ол аузына келген кәдімгі ол сөздің өзі, сөздің өзі құрамы бұзылады сөйлеумен. Сосын ол өткен өмірмен өмір сүреді. Онда болашақ жоқ. Мына маста, мына жындыханада жатқандар болашақ жоқ. Ана жындыханадан қосын оларда өткен өмірде ол көрді ме бұрынғы қалай да күйге алу керек, өлтіруден тайынбайды. Қазір біз сондай мас келге келдік. Не, мас халықтың бәрі. Алланың азабы қатты деген сол. Сосын билікте масаға. Билікте мас. Бұндай жағдайда халық қазір осын өзің бәрін ұмытқан жағдайда жаңа айтып тұрған көріп тұрсың ғой. Сол көшеге шыққандардың бәрінде олардың отының басында бәрінде қиямет болатқандар. Ол қияметті олар не дейді? Енді сол қияметтің азабын арылту үшін не істейді? Оның өзінде тағдырында құршаптан әруақтар несібесін арылтады. Таза азайтады. Несібесін азайтады. Несібесін азайтады. Саған берілетін несібені азайтып қояды. Оған себеп не? Саған біреу сол көрмек бір деп тұрып ма, кенше сынақ қояды да алдына. Я болса сен ақшаң көп жинала бастаған кезде, сен бір ауруға ұшырайсың, мәшинең соғасың, қиғасың, я болса малың өліп қалады. Әйтеуір сенде ештеме жетпейтін жағдайға түсесің да, бұл азап қой. Сосын азапқа осында жетпегеннен жағдайға түскеннен кейін әлем соған келді. Біз бәрін ойлаймыз енді. Ана соның бәрі қаншама ақша келіп жатыр, ана ел билік осы бірдің бәрін тонап жатыр, осыны бере берсе, бере берсе біз керемет болармыз деп. Беріп көрді. Бұдан да өттік біз. Беріп көрді кезінде мына аяқ астына жұрт байыған уақытта болды. Ана отар-отар қойды. Мына не дейді, бәрін бөліп берді. Жұрттың бәрін комбайнға дейін есің алып әкеліп алды да, тракторға дейін. Сапқоз қаншама байлық еді ғой жиналған. Сол үкіметтің сол кездегі енді халықтың байлығы ғой. Сол сапқоздарды қарасаң, қазір сонан бір шегеде қалған жоқ қой. Қандай заводтар не қылды? Соның бәрін таратып берді ғой. Бірақ сол кезде халық неге байып кетпеді соны неге? Соны неге іске асырмады деймін да? Қазіргі жағдайда сол да. Бізге осындай қып таратып берсе, қазір қазақтың бүкіл жинаған байларын таратып берген. Біз бәрі оны жарты жылдың ішіп жеп таусамыз да, бұдан да жаман төмен кетсеміз. Өйткені неге? Құдайдың азабы бұл. Сен тағдырыңа жазбаған енді. Сен онан сайын азап көрсең. Енді екінші жағы бар. Қазақтың қазіргі бұл беріп жатқаны Құдайдың нығметі. Осындай біз дүниеге біз кедей болып жатырмыз. Біз осындай жетіспей жатырмыз дейміз де, қалтамызда қымбат телефон салып аламыз. Асымызда бір мәшин мінім, сонда да бізге жетіспей жатыр. Үстімізде киімдерді қарасаң, бізде мысалы нанға мұқтаждық жоқ. Нанға мұқтаждық жоқ та, қазір тіпті нан көшеде жатыр. Көшеде нан сұрап жүрген жоқ оның бәрі. Ол ғана әбден біткен анамдықтан кеткендер. Сондай жағдайдың өзі бізде қазірде басқа көптеген мемлекетке қарағанда біздің жағдайымыз әлдеқайда жақсы. Біз тіптен мынау кейін дамыды деген өзбектер сияқты біздің дейміз жаңағы базар аралап жүрген жесіне ондай істеп жатқан жоқ. Я барма баса басқа бар қырғыздың өзбектің қорасын жауып, қорасын тазалап малын бағып жатқан жоқ. Мына бірақ қазақта мінекей оның бәрі қазақта мына осындай азап мастық жүріп жатыр. Біз айтамыз анау тұрған Франция тағы басқа мемлекеттер неге болмады деп. Бірақ оның ішкі өмірін көріп жатқан жоқ. Мен мына сайттардан Жапонияға дейін бәрін зерттеп, мына Эмират солардың қандырым. Олардан бәрі керемет сияқты, бірақ соларға қарап отырып, мінекей түбінде айналып келгенде мына жойылуға келе жатқан халық мына жапондықтар. Біз жапондық қызамыз. Бірақ жапондықтарға мен ісініп, ана жерден іштен шымы жүрегім ауырды жапондықтардың жағдайына. Кетіп бара жатыр. Онан қазір біздің ауылдағы отырған өзінің әйтеуір нанын малын бағып отырған 100 есе оны қайлы артық. Мінекей. Ана жапондықтың ауылында көрсетіп жатыр. Қазір мына әсіресе мына орыстар, мына қақолдар, мына украиндықтар барып, соның бәрін түсіріп жатыр жүрген жерін. Олар енді рухани жанын сақтап қалған. Иә, олар аздыртып алды. Аздыртып алды. Олар қаншама бәрі бар қарап отсаң. Бірақ техникадан даму енді бірінші дамуда, техникадан бәрі бар қарасаң, өргенетті сонда Япония дейміз. Бәрі бар, енді қарасаң, олардың бәрі көбісі ішіндегі өздері сонда өмір сүріп жатқан, сырттан тұрғандар, осылардың бәрі олардың айтқан жалған дейді.
Мінекей жапондық өміріне көрсетіп атыр да. Кедейінің үйіне де барып көрсетіп атыр, ең де көрсетіп атыр. Бірақ солардың байларынан біздің кедейлеріміздің әлдеқайда артығын екен. Мен мына жүрегім сен мына өткені бізде болашақ бар, оларда болашақ жоқ. Егер де кедейде болашақ бар. Иә, енді қара, олар үкіметтері болсын, бұны Жапон мемлекетін қалай дамытамыз дегенде оларда ештеме таба алмай отыр. Тек қана кәдімгі сонымен ұстап отыр да заңмен, біз сондайға ұқсаймыз дейді да. Ал керінше қазақ халқында мынау адамдықты қалай дамытатын, бір бірімізде мынау өз туысқандық махаббатпен ең адамның бақытты қалай өмір сүруге болатынын біз қалыптастық. Қазір топ бар біздің арамызда, бақыттылар бар мінекей, айтып отыр мінекей. Кеше мен осындай азапта жүр едім мінекей, мен шынымен қазір бақыттымын. Мен маған ештеменің керегі жоқ. Олар көшеге шықпақты ғой. Олар ана қатаң басқа сөзді айтпайды, ел билік жаман деп. Ол осы өзіміздің сынағымыз дейді халық. Мінекі осындай біз дәрежеге жеттік. Екінші жағынан қазаққа Алла тағаланың бергіп қойған нығметі мынандай нығмет болып жатыр. Басқа елдер қаншама жинап алып көрсең, қирап жатыр. Америкада бәрі не қирап жатыр? Барынан айырып қалып жатыр да. Соғысын анау тұрған жанартау атқылайды деп қауіптеніп отыр. Күн ертең анау тұрған байлықтарың бәрі жоқ болады. Жер астына сөйттеп отырды. Түркияның өзінде де қауіп, бәрінде де қауіп тұрды. Қазақ халқында да қазір тыныштық. Бұл тыныштық неден пайда болды? Бұл тыныштық емес қой мынау. Жоқ, тыныштық қазір мынау Тоқаевқа да бір жағына рахмет. Ол не қылды? Ол қазір ертең бұл да тарихта қалады. Мұны мүмкін қазір ертегі сияқты. Тоқаев қанша дегенмен кеше енді айтты. Мынау өзінің сөзін айтып кетті. Латын таңбасын бізге әлі дайын емеспіз. 25-ші жылға дейін доғара тұрайық деді. Бірақ сонда да көшеге жазып жатыр оны. Осылар сонда үкіметтің заңына қарсы шығып өзінің ұлттық мына рухани дәрежесіне құдайдың артынан қарсы шығып сөйтіп жатыр ба деді да, бізге дейді неге сондай жағдай жасамады? Соны оның нені енді қазір қарасаң мына көз апаттар тоқтады. Көрдің ба? Егер де бізге рухани дұрыс заңдардың өзі қабылданғанның өзінде мына еркіндік қазақтың дәстүрін көрген кезде біз өзіне тыныштық пайда болады өзінен өзі. Мынандай қандай қатты мына жол апаттары деген оның бәрі тыйылады. Өлім де азаяды халықта. Халыққа соны меңгеруге Құдай уақыт береді да. Бірақ оны түсініп жатқан жоқ. Енді ертең Назарбаев билігі мен Тоқаев билігінің кезінде қарасаң, сол кезде жұрт салыстырады. Назарбаев билігінде жылына қанша адам өлетін еді, қанша от апатын болатын еді, қанша су апатын болатын еді. Тоқаевтың кезінде қарасаң неге азайды? Назарбаевтың кезінде қанша адам өзіне қол салатын еді? Ал Тоқаевтың кезінде ол неге азайды деп. Бірақ кезінде қазір мына жүрек аурулар кезінде көбейіп жатыр, неше түрлі аурулар көбейіп жатыр, ол ауру көбейіп жатыр. Бірақ билік бір сияқты. Ол кейін, ол өткеннен кейін біз ана тарихымызды әуелі өткен ішінде жүріп тануға бізде қабілет жоқ. Ол үшін біз ішімізде тұрып қазір бүгінгі не болып жатқанын анықтау үшін біз болашақпен өмір сүруіміз керек. Біз болашақта болуымыз керек. Ертең, күні ертең 3 жылдығын ойламаған еркектен біз 3 күндігін ойламаған әйелден бізден қазақ мақал қазір отыр. Қазір ана отырған саясаткерлер де Тоқаев, Назарбаевты 3 жылдығы 3 күндігін білмейді. Ертең қалай өліп қаларын білмейді ол. Хайуан сияқты көшеде қалып қолы мүмкін бе? Ертең қандай болатынын Алла тағала бізге қазақтың 3 жылдығы емес 30 жылдығын, 100 жылдығына бізге Алла тағала хабарын беріп жатыр. Сондықтан бұл жердегі қазіргі мынау осы жыл 90-да болып жатқан және бұл өтірікке құрылған. Өтіріктің құйрығы бір тұтам дейді. Неге айтады? Неге құйрық бір тұтам дейді? Мына осының өзінде де үлкен астарын сөз тұрды. Бұл өтірікке болған. Жыл 90 ешқашанда халықтың тәуелсіздік күні болған жоқ. Ол 91 жылы 25-ші жыл 90 күні ешқандай соғыссыз, төбелессіз Құдайдың қалауымен ең соңында біз өзіміз алдық. Міне Құдайдың қалауымен болды. Құдай берді. Енді соны 16-шы желтоқсанда жастар осындай айналды, сонан орыс қорқып кетті де біздің отқан осы өтірікті көбейткен сайын қаралық көбейді. Өтірік арқылы міне өтірік көбейтіп отқан кім? Өтірік көбейтқан өзіміз қазақ адам білімділер. Осы желтоқсан біздің осындайға арандап Құдайдың үкіміне қарсы шығып осындай өзім оның бәрін басқа бағытта даму керек еді, қарсы шығып жастарды көре көзге айдап салып көшедегілердің бәрін қиратып бірін бірін өлтіруге себеп қылып осындай азалы күн бұл. Бұл қазаққа ертең үлкен оқиға. Анау сол желтоқсанда қайтыс болғандар оларды осындай бар көшеде қан төккен жерге барып басына гүл қойып артынан құран оқып мазақ қылып жатқанына олар азап көріп жатыр мінекей.
оның басына малқ сияқты шөп салып, шөп салып жүрген сол кімдер анау? Сол желтоқсанстар. Мен гүл қояйын деп едім дейді да анау. Ал гүл қою деген сенің қай атаңнан қалған? Қазақта гүлге мал жаймаған. Қазақта гүлді жолдырмаған. Мінекей. Біз мына табиғат сыйлаған халықпыз. Енді кіріп сол қан төгілген жерге барып, сол ортаға барып, біз Құран оқып деп, Құранды Құдай та мазақ қылып отырмыз. Сонда сол жерден Құран қабыл болады деп Құдай көрсетті, кім көрсетті? Құран оқитын жер бар. Құран оқитын қайда? Әулиенің бастарына барып оқы. Алла Тағала осындай біздің желтоқсанда қаза болған мына біздің ұрпақтарымызға Аллаға таға жеңілдік бер деп. Үйіңде оқы, танысың, туысың болсаң, құрбандық шал. Ал енді көшеге шығып, гүлді қойып, мен Құран оқуға алмайды деп, бұл сосын Құдай осылай елмек сынақ болып отыр да. Соның жолын әлде қашан 10 жыл болды ұсынып айтып келген кезде кім қабылдады? Ешкім қабылдап атқан жоқ. Соның жолын айтып болмағаннан кейін, егер де Қабанбай батырдың басы көтерілмегенде, мына Қытай басқаша болар еді да. Жермен де болса еді. Соғыстың алдында тұрдық. Осы қаншама мына бозақтарымыз әскерде жүрген бәрі де сенің ағайының туысқандарың, солардың қан төгілетін еді. Міне сол қан төгістен Абылай хан атаның басы көтерілмеген ел билік мына бүкіл ақшаны шетелге тығып, тағы да сен кедейленетін де. Онан ештеңе өзгермейтін еді. Бірақ нәрсе бар мінекей. Біз Құдайдан сұрап қана өзі бейімдейді. Мінекей халық қазір шынымен сонда Құдайдан сұрайтын болса, өзінің ата дәстүріне келетін болса, бәрін ешкімді Тоқаевты соттатудың қажеті жоқ, Назарбаевты да түрмеге тығудың қажеті жоқ, анау Әбіләзіптің бәрін шетелден келіп, бұны берекет бірлікпенен, ауыз бірлікпен Құдайға тапсыруға болады да. Бірақ сол Құдай жазасыз. Ата заңы керек. Мінекей ата заң қазір жеті жарғы керек. Құдай ешқашан да анау Масимовті, Тоқаевты, анау көшеде жүрген анау қарын қамап жатқандарды да, көшеге шығып жатқандарды да, олардың бәрін Құдай ғана әділдікпен жазасын береді, немесе оның бағасын береді да. Бізге ортақ заң керек. Бәріне тиімді заң керек. Ата заңы керек. Қазір бірізге бірақ нәрсе керек. Қазақ өзінің ата дәстүріне еш жерде тыйым болмайды. Міне бірінші сол керек қазір. Ең бірінші сол мына Елбек Тоқаевтан бастап анау отырған мынау Назарбаевтың өзін бірінші не керек бізге? Бізде қазір рухани қауіпсіздігіміз сақтайтын жүйе керек. Бұрын партия сияқты, енді оның орнына оны ғылым мектебі болу керек. Бар нәрсені біз ғылыммен шешуіміз керек. Енді қарап отырсаң, қазіргі біздің мен енді бір жасыртынан бір жақсы көріп, бір сыйлайтын ғалым анау есепші Асқар Жұмаділдаев етті. Соның айтып отқан сөздің өзі мәңгіттік, надандық. Егер де дейді Шыңғыс ханның басы көтерілгенде не сонда Марста жел тұрар ма еді дейді. Қара, ешқандай жаратылысты білмейтін, ешқандай мынау табиғаттың қауы жоқ, мынау қазақтың дәстүріне түкіріп отыр сол Жұмаділдаев айтқан сөз. Онан да белсебет шығармайсың ба дейді. Қазақ халқы белсебет емес. Қазақ халқы қазір ең мынау әлемдегі ең пайдалы қуатты табатын біздің арамыздан ғалымдан шығады. Қазақ халқында қазір бізде барлық емнің шипасы бар мінекей. Осыны тұрып біз әлемге тарататын мінекей біз боламыз мінекей. Бұл ғылым емес па? Бұдан артық қандай ғылым керек? Сонан барып қалған нәрселер дамиды. Қазақ халқында қазір біз мына құпия жатқан қаншама осы мына жаратылыстың сырларын ашатын біздер боламыз мінекей. Біздер арқылы бірақ тек қана бұны қазақ халқына бермеген. Бұның қазіргі тұрғында мына көріп келдік, мына тылсыммен байланыстыр осының бәрін еуропалықтар да оларда өте жетілген, олар бірақ қарабақшылықпен, олар исламды әлі түсінбей отыр. Егер олар біздің ислам түсінетін болса, бұл жерде арабта бәрі әшинақ болып қалады мінекей. Қазір біздің де туымыз соларға ауысады. Қазір біз өзіміз бір біріміздің артымызды шұқып құдалап отқан кезде кез келген уақытта олар сол мына көріп келдік міне өмір сүре бастаса шам алғаны жылдардың ішінде барлық өз орнына келетін болады да. Сондай тағы да мысалы орыс мемлекеті әлемдегі ең жоғарғы күшті қуатты мемлекетке айналып шыға келеді да міне. Соған қазақ халқының осы қазақтың мына мәңгіт біздің осы ел басшыларымыз білімділеріміз соған біздің беріп қойған алланың несібесін соларға аударуға қызмет жасап жатыр. Ол неге? Ол ібілістен. Себебі неге? Қазақтан онан да жоғары биік нәрсе тұр. Біз онан да биік, бірақ ол ашылған кезде қазіргі біздің жатқан ақын жазушыларымыз біздің мынадай еңбектеріміздің бәрі әшейінақ болып қалады. Көбісі мазаққа айналады. Сондықтан бұл жерде не болды? Атақты қорғаудың соғысы болып жатыр қазір жасырын түрде. Әркім өзінің деген байлығы мен атағын қалайда соны ұстап тұрамыз менен қарапайым халықты осында айдап салып жатыр.
Ана отырған кімнің де Әбләзовтің де отырған ол халықтың рухани болашақтың халықтың рухани кемелденуін ойланып отқан жоқ. Ол өзі де қарған басын бойлап отыр да. Қалай да осыдан мен өзімнен кек алам, осыдан менің бір керемет балам атағымды қорғаймын деп отыр. Жоқ, ал болатын болса, құдайсыз қурай сынбайды дегенді сол Әбләзовтің аталары ғой сол кезінде, соны өмір сүрген. Өзің тегіне тартпаған тексіз дейді да. Оған тек қана бір иттік мінез болатыны. Енді қазір кезінде мен Назарбаевпен білмеймін, мен 7-8 рет кездестіріп рухани. Рухани тұрда кездестіріп, оған көп нәрсені айтмайтын, лабиринттен өту, оған жарыс болды, соны көрсетті. Назарбаев алға шықтың кезінде айтып жүрдім ғой. Осындай қазақ халқы соған келді, сол кезде осының бәрін шешімі сол мына елбасы Назарбаевқа байланысты етті. Бірақ оның бәріне ол кері қарай шешімдер шығарып отырды. Үнемі 5 қадам, 100 қадам, 7 қыр, рухани жаңғыру дегеннің бәрі біздің ата жолының дамуының теріс жағы. Біздің ата дәстүріміз дамуы теріс жағы. Осыны қазір қалда мына порядочный деп тау көзінше кәдімгі желді азғырып атыр, соған жұрт соған сеніп атыр. Енді сол кездерде Назарбаев пен Путинге тағы кездестірген тұғын. Осыдан бір 3 жыл бұрын ба, білмеймін, ұмытып қалдым. Сол кезде мен жазылып қалған нелерімде болу керек. Сол Путинмен кездестіріп, мен Назарбаевқа айтқан кезде ол теріс қарады. Путинге айтқан кезде маған ол тыңдап тұрды да. Сен дейді, осы рас болатын болса, ты мені обосновай етіп дейді. Сможешь деп сұрады да, могу дедім. Сол кезде қолын берді маған. Тогда я издам законы деді. Міне, тогда я издам законы деді мінекей. Осындай сөзді мен естімде сосын қуанып ояндым. Дегенмен де орыс халқы біздің қазақ халқын осындай мәңгіліктен шығуына орыс халқы көмек береді екен деп. Ол кезде енді сұрап едім, болмайды деді, рұқсат жоқ деді. Мен былайша бұрын, енді қазір сол орыс халқына мынау орыс елінің президенті Путинге ашық хат жазуымыз керек ата жолатынан. Ол хатта біз осы көрсетілу керек. Ол хатта біздің меңгеріп жатқан мынау маламат дейлік тәсіліміз, аурудың тәсілі, ғылымды қалай мысалы маңдай көзі арқылы олар кротовинарды іздеп зерттеп жүрді, жетішін соның кілті бізде тұрған, және сол орыс халқымен біз кіндіктес екен, олар қыздан тараған, олардың шешелері мынау Алматыда ремизовкада жатқан, сондай құндылық тарих ашылатын біздің руны таңбасы, кер таңбасының бәрі ортақ таңба екеніміздің болашақта орыс халқы осы исламды қазақтан арқып әрі қарай дәстүрін ұстау арқылы әлемнің алдында ең құдіретті мемлекетке айналатын соған бізге жәрдем беріп, соның біздің ғалымдарын қазір біздің меңгерген нәрсемізді Путиннің өзінен бастап тексеріп көруге, Құранның құдіретін тексеріп көруге соған біз сол өтініш айтуымыз керек. Орыс елдерінде егер де қарайтын болса, біз сол ғылым мектебін ашуға, соны көмектесуге, сол жердегі табиғи апаттарды жоюға біз сондай мынандай деректер беруге, өз орыстардың артынан өздерінің шәкірттерін дайындауға қазақ дәстүрменен әлемге танымал болатын сондай қасиеттілерді дайындауға біз соған дайын екенімізді ашық хат жазып, соған қарама қарсы біздің Назарбаевтың мәңгіттігін, Тоқаевтың мәңгіттігін, біздің ел бағана ғалымдардың мәңгіттігін біз ашық айтуымыз керек мойындап. Біз мәңгіт біз осыған деген, сендер бізге көмектесіңдер, өйткені біз сендердің түп тегіңіз ағаларыңыз деп. Соның тегі біздер арқылы осы ашық хатты біз жазуымыз керек, соны таныстыруымыз керек. Сонан кейін бұл егерде шынымен орыс халқында ол ғалымдар бар, егерде біздің сол демізге көнетін болса, орыс арқылы бізді ағылшындар да, бізді жапондар да бәрі де мойындайды. Бізде тұрған маңдай көз бар мінекей. Маңдай көздің қазір тәрбиесіне өзінің қазақ ішінен де қаншамалар қазір реттеп жатыр, ізденіп жалғанып отыр ғой. Біз әлі сол дәрежеге жеткен жоқпыз биікке. Ол жету үшін бірақ бізге мына ел биліктің бәрінің мына ең болмаса бізге кедергі келтірмейтін мына заң керек, кедергі келтірмейтін бізге сондай ақпарат түрде бізге соны танытып халыққа түсіндіруге, халықтың арасынан сондай озықтарды таңдауға бізге мүмкіндікті бермей отыр. Оны мүмкіндік бермей отырған біздің философия мектебіміздің мүлде жоғына осы дәлел. Яғни біз сөз ұғымдарын бәрін жоғалтып алып, жас балдарға ит қылып үргізіп, төрге шығарып алып, енді сонан өзіміз азап көріп жатырмыз мінекей. Жақсы, мен негіздеген менде билікке қарсы болдым ғой. Тоқаевқа қарсы бұл президент емес деп менде біраз әңгіме айтқаным бар ғой. Иә. Бірақ Құдай маған намаз уақытында көрсетті. Ең ыңғайлы қазір билік ауысуға, заман ауысуға ыңғайлы адам ол Тоқаев. Иә.
содан кейін мен қазір тәубеге келдім. Дұрыс. Мен қазір билікке қарсы шықсам мен деген жаңағы құдайға қарсы шыққандай боламын. Тәубеге келіп қазір жүрмін. Бірақ біз осы тығырықтан тек жаңағы ата заңы арқылы шығамыз деп ойлаймын. Жаңағы айтып кету қандай сенде нем бар дейді, шешім бар дейді. Мен айтып отырмын, бізде тек қана бәрімізге тыйымды заң керек. Сол арқылы қана біздер осы тығырықтан шығамыз. Бұл жерде қаз деп отыр. Бұл жерде Тоқаевты да бірінен, бұл жерде мына Айдахар Назарбаев болып отыр. Бұл ең бұл пиерлерін жоғары. Сондықтан енді қара, оның әсері қазір барлық жерде бүкіл анау ауылдың әкіміне дейін ол сол жүйеге байланып тұр. Ол мен Тоқаев қаншы немесін қайналып келгенде сол анадан шыға алмайды. Өйткені неге? Оның жүрегінде қорқыныш тұр, оны пиерлер бір жүйемен басқарып тұр. Әрине қорқыныш тұр. Келімде соттайын деп тұрғанда. Ол басқа қорқыныш. Сондықтан қазіргі кешегі мен Арыстан бабаның басында бірінші сұраған тілегім, Алла Тағала біздің Нұрсұлтанға ұзақ өмір берді, оның ана қара жіптерінен ажырат. Мінекей. Сол өзі тұрып, зерлеп отырып, халықтың алдынан кешірім сұрап, ауылдың басына Құран оқуға мен соны арманым солды. Мінекей. Әмін, соған жеткісін. Деген.